Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі сабағымыз 11 сынып қазақ тілі. Бөліміміздің тақырыбы жастар мәдениеті, ел болашағы. Ал бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы жаңашыл жастар, ел болашағы. Сабағымыздың оқу мақсаты оқылым және тыңдалым материалдары бойынша түртіп жазуды, яғни конспектілерді әртүрлі жолдарын меңгеру арқылы негізгі ақпараттарды іріктеу. Балалар, біз ең бірінші негізгі ақпаратты іріктеу үшін жинақы мәтін дегеніміз не? Жинақы мәтіннің жанрлық түрлері және конспект дегеніміз не екендігімен толық танысып алайық. Жинақы мәтін дегеніміз бастапқы мәтіндегі негізгі идеялар мен ақпараттарды сақтай отырып, мәтін көлемін ықшамдау және өңдеу. Жинақы мәтіннің жанрлық түрлеріне тезис, аннотация, презентация, конспект, кесте, тезистік жоспар, ықшамдалған мәтін жатады. Және соның ішіндегі конспекті дегеніміз латынның шолу деген сөзінен пайда болған. Яғни жүйелі, логикалық байланыстағы жазбаны біз конспект деп атаймыз балалар. Бірінші тапсырма. Қазір сілтемені басып, бүгінгі күннің жастары туралы видеоны көріңіздер. Негізгі ақпаратты іріктеп, ең маңызды ақпаратты түртіп алыңыз, яғни конспектлеңіз. Осы тапсырманың критерий және дескриптірмен танысып алыңыздар балалар. Тыңдалым материалдарынан негізгі ақпаратты іріктейді, ең маңызды ақпараттарды түртіп жазады. Және бүгін сіздердің осы тақырыптағы меңгеретіндеріңіз видеоны көріп тыңдайсыздар, негізгі ойды білдіретін сөйлемдерді іріктейсіздер, жинақы мәтін талаптарын еске түсіресіздер және түртіп алу конспектлеу әдісін қолданасыздар. Балалар, жақсылап видеоны көріп шығыңыздар. Бүгін халықаралық жастар күні. Еліміздің жастары қай салада болса да белсенді. Оларға берілетін мүмкіндік те көп. Өйткені бүгінгі жас ертеңгі ел тізгінін ұстайтын тұлға. Елдік істерге ерте араласқан маңғыстаулық жастар туралы толығырақ келесі бейнесюжетте. Жас болса да елдің көркейіп өркендеуіне үлес қосып жүргендердің бірі Асқар Жолды. Ол 2 жылдан бері ерікті болып жүр. Осы уақыт аралығында мыңдаған мұқтаж отбасыларға қолдау көрсеткен. Тіпті қауіпті індетке қарамастан провизорлық орталықтағы дәрігерлер мен науқастарға барынша көмек қолын созған. Осы жастық шағымның осындай бір игі істермен өтіп жатқанына өте қуаныштымын. Және артымыздан өсіп келе жатқан жастарды да қоғамға атсалысуға шақырамын. Қазіргі таңда жастарға деген мүмкіншілік өте көп. Соның бір саласы қазіргі волонтер болу. Елімізде кеңінен таралып жатыр және волонтерлар жылы биыл. Осы жылда біз көптеген іс-шаралар ұйымдастырдық. Ал өнер Русланұлы да қоғамдық жұмыстарда белсенді. Үнемі ерікті жастардың басын қосып, тазалық жұмыстарын ұйымдастырып тұрады. Жалғызбасты қарияларға да қолынан келгенше көмек көрсетеді. Айтуынша, қоғамның дамуына үлес қосу басты міндетіміз. Жастар волонтерлар жылында еріктілік қызмет көрсетіп, облысымызда үлкен деңгейде шаралар ұйымдастырып жатырмыз. Форт Шевченко тас жолындағы 40 километрге барып, осы теңіз жағалауындағы мұсырларды, қоқыстарды тазалау жұмыстарын өткіздік. Біздің мақсатымыз жастарды белсенділікке тарту, қоғамда өзінің орнын тауып, кішігірім бірдеңе үйренсе екен дейміз. Бүгінде жастарға мол үміт пен сенім артылған, ал жастар жалын жүректі өршілде намысты елдің алар асуы биік болмақ. Жансай Оразбай, Ерлан Амантай, жаңалықтар. Сабағымыздың екінші тапсырмасы оқылым тапсырмасы бойынша нөмірлеу қорапша әдісін пайдалана отырып, күрделі ойларды қысқартыңыз, іріктелген ақпараттарды фактіні көрсетіңіз. Бұл тапсырманы критерий және дескриптірменен таныс болыңыздар. Күрделі ойларды ықшамдап, өз көзқарасы бойынша редакциялайды. Бұл сабағымыздың критерийі және сіздердің меңгеретіндеріңіз мәтінге тақырып қоясыздар, нөмірлеу әдісі бойынша іріктелген ақпаратты көрсетесіздер, қорапша әдісін қолдана отырып мамандыққа байланысты фактіні іріктейсіздер, деректерді сәйкестендіресіздер. Осы оқылым мәтініне байланысты мен сіздерге сәйкестендіру парағын беріп отырмын.
осы бойынша дұрыс сәйкестендіріп жүрген. Тапсырма бойынша видеоны көріп шықтыңыздар. Енді негізгі ойды білдіретін сөйлемдерді іріктеп, жинақы мәтін талаптарын еске түсіре отырып, конспектлеу әдісі арқылы сол видеодан көрген мәліметтеріңізді сіздерден сұраймын. Канеке, кім жауап береді? Ал Канеке жауап бере ғой. Видеоны көріп болғаннан кейін мен ақпаратты инсерт әдісі арқылы тұжырымдадым. Жақсы. Біріншіден, мен нені білемін? Видеодағы ақпараттан мен Қазақстанның жастары бірігіп әртүрлі салаларда волонтерлік жұмыстарды атқарады. Мысалға, ол жануарларға көмек, қоқыстарды жинау, маған жаңа ақпарат. Осы видео арқылы жаңа ақпарат, ол жастар дертке қарамастан, олар дерт арқылы керісінше жұмыстарын арттырып, ары қарай жалғастыруда. Мысалы, қазіргі кезде дәрігерлерге және де науқастарға азық-түлікпен қамтамасыз етіп, ауруханаларда волонтерлік жұмыс атқарады. Өте жақсы. Ал енді осы видео бойынша тағы да кім сөйлейді? Динара? Мен осы видеоға жаңашыл жастар деп тақырып қойдым. Ол видеодан өзіме түйген негізгі ойым, бізде бүгін халықаралық жастар күні. Жастарға қазіргі кезде берілетін мүмкіндіктер өте көп, өйткені жастар бүгінгі жас ертеңгі елдің тізгінін ұстайтын тұлға болып есептеледі. Қосымша ақпараттарға жастар елдік істерге ерте жастан араласып жүргенін және жас болса да елдің көркейіп, өркендеуіне үлкен үлес қосып жатқанын аңғарамыз. Және оның ішінде халыққа елеулі көмек көрсетіп жүргендердің бірі маңғыстаулық Асқар Жолды деген жігітті айта аламыз. Қорытындылай айтатын болсақ, бүгінде жастарға деген қолдау мен сенім артылып тұр. Ал жастар болса, жалынды жүрекпен, гүлшіл және намысшыл елдің болашағы жарқын болады. Сабақта сіздер видеоны көріп, тыңдаулы материалдарынан негізгі ақпараттарды іріктеп, ең маңызды ақпараттарды түртіп жаздыңыздар. Негізгі ойды білдіретін сөйлемді іріктедіңіздер, жинақы мәтін талаптарын еске түсірдіңіздер, түртіп алу, яғни конспектлеу әдісін қолдандыңыздар. Сонымен бірге, оқылым материалдары бойынша күрделі ойларды ықшамдап, өз көзқарастарыңызды редакцияларыңыздар. Мәтінге ат қойдыңыздар, нөмірлеу әдісі, қорапша әдісін қолданып, іріктелген ақпаратты көрсете білдіңіздер. Мамандыққа қатысты фактіні дәлелдедіңіздер. Деректерді сәйкестендірдіңіздер. Бүгінгі сабағымыз сәтті өтті деп білемін. Келесі кездескенше сау болыңыздар.